Arkalık kalasında bir mezgilde 1500 adam küй тартты. Жергілікті тұрғындардан құралған домбырашылардың ең үлкені 88-де, кішісі 7 жаста. Олардың арасында ұлттық аспапты алғаш қолға алғандар да бар. Гиннестің рекордтар кітабына енерлік ерекше мәдени шара домбыра және қала күніне арналған. Ұлттық аспапты ұлықтаған мерекелік шараға жиналған халық үлкен стадион үшін лық толтырды. Ортада 1500 адамнан тұратын домбырашылар құрамы. Олардың қатарында дәулескер күйшілер де қос шекті аспапта ойнауды енді үйреніп жүргендер де бар. Жаттығу арқылы келетін нәрсе ғой, не нәрсе де. Осыған бірнеше күн айлап дайындалып бірден шығатын қылдық деп ойлаймын. 1500 домбырашы 7 күй тартып шықты. Күмбірлеген домбыра үні кеңістікті кернеп кетті. Бір қуантарлығы арқалықта жастардың ұлттық өнерге деген қызығушылығы жылдан жылға артып келеді. Былтырғы жылы 1000 домбырашы шыққан болатын, биыл 1500. Сондықтан да халық үйреніп келе жатыр. Арқалық қаласының өңіріндегі біздің ауылдық аймақтардан 13 ауыл округтері бар, және де қала тұрғындары. Барлығы жиналғанда 1500 домбырашы шықты. 1500 адамның басын қосып, әуенді бір екпінде нақышына келтіріп орындап шығу оңайға соққан жоқ. Оның дайындығына жарты жылдай уақыт кеткен. Қиындығы болды. Біз ең бірінші бұларды өз мектептерінде дайындап, бөліп-бөліп, колледждерді өздерінде, содан кейін 2-3 ай өткеннен кейін бөлек-бөлек 100 адамнан 200 адам жинап, оны біздің мына спорт залымыз бар, сонда қайталап үйретіп отырдық. Жиналған жұртшылық алдында сөз сөйлеген облыс әкімінің орынбасары Ринат Мұхамедқалиев өңір басшысының құттықтау лебізін жеткізді. Ал қала әкімі Әмірхан Асанов мерекелік шараға қатысқандарға алғыс хатпен ақшалай сыйлық табыс етті. Сый-сияпатқа ие болғандардың арасында 24 домбырашыдан тұратын Бөлтіріков әулетінің өкілдері де бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.